Қарабүркіт колониясында ең ауыр жазаға тартылғандар үшін тігін цехы ашылды. Сотталғандар түрмеде киетін киімдерді тігеді. Бұл жұмысты жазасын өтеушілердің барлығы бірдей жасай ала ма? Және кәсіпкерлердің жалақысы қанша болмақ? Арна тілшісі айтады. Максим Хатмулин халық арасында қара бүркіт деп аталатын колонияда тігінші мамандығын меңгерген. Ол түрмеге тонау және кісі өлтіру қылмысы бойынша қамалып, 22 жылға бас бостандығынан айыру жазасын арқалаған. Жеке мен үшін бұл көп нәрсе береді. Бұл тек уақыт өткізу, ақша табу немесе басқа нәрсе емес. Өзіңіздің салық төлеушілердің есебінен ас ішіп отырмағаныңызды түсінесіз. Адал еңбекпен нәпақа табасыз. Максим Хатмулин 25 жылдан кейін шартты түрде мерзімінен бұрын босатуға ілігуге алғашқы үміткерлердің бірі. Бірақ басты шарттардың бірі зардап шеккендерге шығынды өтеу. Біздің қылмысты атқару жүйесінің негізгі бір мақсаттарының бірі бұл сотталғандарды еңбекке баулу болып есептеледі. Еңбекке баулу. Бүгінгі таңға дейін біздің мекемеде, біздің мекеде емес, бүкіл қазақстан бойынша мына бас бостандығы, өмір бақи бас бостандығына сотталғандарды еңбекке баулу практикасы болмаған. Практикасы. Вот бүгінгі таңда біз оны енгізіп отырмыз. Мына қылмыстық атқару жүйесі комитетінің басшылығының көмегімен осындай екі еңбек камерасын жұмысқа қостық қазіргі таңда. Мұнда жалақы шамамен 50 мың теңгені құрайды. Сотталғандар екі ауысымда жұмыс жасайды. Қазір колонияда барлығы 300-ге жуық қылмыскер жазасын өтеп жатыр. Олардың 120-дан астамы өмір бойына бас бостандығынан айырылғандар. 2004 жылдан бері осы мекемеде ең ауыр жазаға тартылғандар жазасын өтеуде. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы, Қостанайдан.